Тілге құрмет, елге құрмет. Алматыда тіл мерекесіне орай осындай атаумен тағылымды шара өтті. Қаладағы нөмірі 178-ші лицей ұжымын бастырған кешке танымал қоғам қайраткері Парасат орденінің иегері Асылы Осман қатысты. Тіл жанашыры оқушылармен кездесіп, мемлекеттік тіл мәртебесіне байланысты әсерлі әңгімесін айтты. Ғалымның сөзінше, әр азамат ана тілін ардақтауы тиіс. Себебі туған тілін құрметтеп мақтану ұлттық құндылықтарын ұлықтай білген ұрпаққа парыз. Оқушылар тек басылым беттері мен телеарналардан дидарын көріп жүрген тұлғаның ұлағатты сөз шын ынтасымен үйіп тыңдадым. Бұдан кейін өнерлі жеткіншектер ана тілге арналған әндерді әуелетіп көркем сөз оқыды. Тілдің өзіндік мәнінің маңызының қандай екендігін оға түсіне білуіміз керек. Тіл бір тұтас ұлттың басын біріктіретін, оны елдік етіп қалыптастыратын осы тіл. Сондықтан тіл ұлттың жаны, рухының үні, ең құнды дүниесінің алтын қоймасы. Дүниеде бәрі де келеді, бәрі де кетеді, бірақ ары қарай жалғастыратын осы не тіл.